Барлықтарыңызға сәлем! Бүгін бізге екі заказ түсті Wildberries-дан, яғни Ресейден түсті. Қазір қалай осы товарлар қалай, қайдан түскенін көру туралы және де одан кейінгі процесстерді қазір мен түсіндіретін боламын. Бірінші seller wildberries.ru-ға кіреміз. Сосын мына жерде маркетплейс дейтін бар, сборочное задание дейтін, «везу на склад ВБ» деген, соның үстін басамыз. Сосын мына жерде «сборочное задание, везу на склад ВБ» деп тұр, яғни қай жерден жаңағындай түскені, қанша сағат болған, яғни время с момента заказа 10 часов 5 минут деп тұр, яғни 10 сағат 5 минут болған. Мына жерде «куда доставить», яғни Қазақстан, Старомышастовская дейді, Краснодарский край, Советская улица, дом 85 А дейді, яғни мультипикерге түскен біздің. Стоимость, яғни 4356 деп тұр. Оны, яғни қалай жіберетін, келесі видеода түсіндіретін боламын.